Латын әліпбиіне көшу заман көшіне ілесуге жасалған игі қадам. Бұл Бельгиядағы қазақтардың шаңырақ ұйымының жетекшісі Ақмарал Әмірқұлованың пікірі. Айтуынша, латынға көшу арқылы рухани байлығымыз сандық технология тілінде одан әрі өркен жайып, мол мұраны меңгеруге мүмкіндік бермек. Тың бастама ана тіліміздің қолданыс аясын арттырып қана қоймай, тілімізді жаһандық ғылыми-техникалық прогреске икемдетеді дейді қандасымыз. Латын әліпбиінің соңғы нұсқасы мен қазақша хабарлама жазып жүрген жерлесіміз, қазақстандықтар да жаңа қарпке тез бейімделеді деген үмітте. Балаларда жастарда сосын үлкен қар кісілерде бәрі қазір медиа технологиямен қолдануда. Сондықтан да латын әрпін көпсі біледі, қазір 90% біледі деп өзім ойлаймын. Ал жаңағы өйткені латын әрпінде жасалып жатыр барлығы. Жаңа ғылымның да медиада барлығы, технологияның барлығы қазір латын әрпінде. Сол ерекшеліктердің бәріне байланысты сол латын тілі өтуінің өзі себебі сол деп өзім ойлаймын. Онда жатқан үлкен бір логика бар, ол дұрыс. Елбасын өзім қолдаймын өз басым.